свободно на нашем крымско-татарском языке. Крым – это родина крымских татар. Я Крым никому не отдам. Хырым – ватан меджлис. Thank you.
Дякую всім, хто щойно до нас приєднався. Ви дивитеся програму «Уян Халкам Уян». «Уян Халкам Уян» – програма «Асна серія». Те сон сурмет ли досларам. Эндосат сека знай егарма уч дакика. Кеч мекте ве біз сізлер ле бера берлік темыз. Енді бізім студиямызға режиссерларымыз Мусаферіні қошқан вақытта біз келеніз бақайық асылында қырым уянған ма. Веб-камералар ярдымы еле Ахмеджит жерінің меркезіні көреміз. Кей бірлеріңіз шымда Ахмеджитке ел алса, біліңіз анда авасы Гузелі Галиба көкезі тертеміз. Так. Люди вже попрокидалися трошки, але ще не можуть відійти від вихідних, напевно. Більки да інти шкенду ярлештер гендерлі розлірини, да отурадарлар, ще дігери ярлірни кормігі імкянома за баришим. Бұл кезде шәһәрінің мәркезіне автовокзалына көреміз, құрметті достарым. Анда да инсандар ашықмай, яваш-яваш бір жерлерге кетелер. Анда да сұжақ олажа ғалиба. Бұл білесің мәне ерсі? Дивись, яка спокійне море. Бүгінде наспек сакин. Так. Бұл Алуштаны көстерейдек едік, ләкін бүгін веб-камералар Алушта үшін не азықке чалышмамақта. Після вихідних навіть веб-камера не хочуть працювати. Бұрчық дүгерді шиырлер ғалиба бүгін бізлерге өзлерінің манзараларыны көстеріп оламайлар. Біз үсе девам етеміз, сұрметлі достлар, программамызға. Сіздердің бізім яйынымызға асылында қошыла білесіңіз. Уян Халқым Уян программасының сайфесіне, Facebook сайфесіне месайшыларыңызды яза білерсіңіз. Ал анда сіздеріні әрдайым қаршыламаға әзірміз. Бұне де бірабірлікте студиямызда әрдайым телефонларды чалыша. Режиссерларымыз екранларыңызда телефон номерасы көстергенден себеп біздерге телефон аша білесіңіз. Егер ке скайп ұса сәлі мұсафырларымыз бағыланған олса, бізлерге Уян Халқым Уян программасының Facebook сайфесіне суалеріңізді языңыз, біз лида или оларынан сесілендірейшекміз. Затем мұсафырымыз де қошылған. Так, власне, у нас є гість, але не забувайте, що ми завжди будемо раді вас бачити та чути на нашій Facebook-сторінці чи по телефону, який дають на екрани наші режисери. Біз зілі Қырымдан фалиетші бір ватандашымыз Нариман Беймамедилиев тешриф бұйырды скайп ассасыйлі. Хусасан о, Руслан Зейтулаевның Ростов-на-Донуда өткерілген мақкемесінде де іштірак еткен, яне анда дестек үшін барған еді. Бұақта тавсиятлыжы. Алло. Алло. Селям алейкум. Селям алейкум. Саба шерифлеріңіз қайырлы олсын. Насылсыңыз? Алғашқыз, чоқ яқшы. Бір елдасыңыз ғалиба, шердесіңіз бір дерлерді. Мен мектепте. Мектептесіңіз. Анлашылды. Нариман бей, мұны біз программымызны әрдайым бойлы суал еле башлаймыз. Ватан сіз үшін недір? Ватан мен үшін бір ер. Бабам, анам, питам веер, бір дедилерімінді доғылған, яшаған, фікірлер, күнеш, я не знаю, ава, әр бір шей алып, веемінді бұйырмерді. Құшлар да чевілде янды. Вот, анайсы мен не үшін айтып. Анлайсызны, асында пек яқшы анлаймыз. Сағ олыңыз. Нариман бей, білдірілгеніне ве мәліматларға көре, сіз Руслан Зейтулайының өткерілген да мақкемесінде іштарақ әткен, бұлынған янда дестек етмек үшін барған едіңіз. Асында сіздің көздеріңізден бұл мақкеме насыл көріне? Мен бір сөзіні істейім айтмай, ама, в общем, это было заказное заседание, 100%. То есть, юз, фаиз, әр бір ше анда олған, бір киноға, яда бір театрға ошаған бір ше, да? Анда пристав, ну, приставлар, анайсы, вот, судебный пристав. Улар аблен бір, с таким вот горестным лицом, ажинахлы бір, на жаль, з технічних причин зв'язок з нашим гостем розірвався, але ми нагадаємо, що Руслану Зейтулаєву присудили 12 років позбавлення волі у Ростові-на-Дону. Бұнда невеліна еді Елберген әділер, соңрада нәсе прокурорның талабы әле мақкеме яныдан башлатылмасы.
талап етілген ве махкеме яндан башталган. Бу нәтиҗәдә Руслан Зитулаевке 12 ел мабис җәзасы берген. Экенләр иште безнең режиссерларыбыз Нариман бейле Бахлан мага тырышалар ки менемчә бахлар узуле. Асында белесем, біз чок хырымдан мусафырлерымыз ле бағланған вақытта бағлар не ішіндір узуле. Я скайп вастасы ле, да телефон вастасы ле, кене де бағланды. Халло. Так, доброго ранку ще раз. Чи є в нас зв'язок? Алло. Ні, все ще немає. Совпадение, не думаю, як зараз дуже популярно в інтернеті жарт. Ким галиба, ким айтхана да асында мен буна инанмайым, бу адландырылган шей затенде тағдирдир, деп. Так. Чок мерахлы бір шей. Біз те девам етеміз программамызға, урметті достларым. Асында біздің режиссерларымыз шымды мусафырымыз эле бақыланған вақытта келіңіз бера берлікте гүзел бір левханы, көңілімізді хошландырған сият вақты деп адландырылған левханы сейретейік. Подивимося. Индистан мемлекетінің бұйықтен-бұйық триумфаль кемер шекілінде ябылған қапысы әрбір сиячыны масалар дүниясына далдырыр. Бұ тарихи кемер Таман Бомбей лиманының астында құрылған. Бүгінгі Мумбайы әвел әзілден Индистанның кіріші олара қайд етілгені үчінде бұ кемер 1911 сенесі құрыла. Бұна себепчі есе мемлекетке инглес қыралы келмесі ола. Георг V ве қыраличе Марияны ләйік қаршыламақ үчін кемер тікленіле. 1924 сенесі қапының мемарджылығында мерахлы бір ұслюпны ішлетелер, ве ресми ачылығыны илян етелер. Мұсульман, хинд, сарацин, Европа юнелішлері иншатқа текрарланмас чізгілеріні қошалар. 25 метрлық бұ қапы сары, базальттан ясалған. Әвеллері Бомбей ве ұмумен Хиндистанға келген әрбір сиятчы ең әвелі бұ иншатны көреді. Кемер ве Мумбайының лиманы бір-біріне о қадар ұйғын ке уникаллігі бірден көріне. Орта кубенің юксеклігі 15 метрлықтыр. Кемерінің екі тарафында ерлешкен қолылар есе 600-ден зияде инсаны сұғдыра. Әрсене миллионлар жи туристлер бұ диварларыны көріп, Хиндистанның қапысындан кечмеге ашықалар. Символик бір мананы ташыған кемерінің мойлифы мимар Джордж Уитті цайла. Проектіні өмірге кечірмек үчін чоқ вақыттан ғайры, дапек чоқ мадди масрафлар керек олды. Үкімет айырған пара етішмегені себебінден кемер эсас елдан біраз ұзақча құрыла. Хиндистанға керішіні тимсал еткен бұл қапыдан 1948 сенесі Британ әскерлері мемлекетіні терк еттілер. Айны шу сенеден мемлекетінің мұстақылығы қайд етілер. Бұл иншаатнен чоқ бақайларыны бақылайлар. Оның тарихы пек зенген ве мерақлыдыр. Келген туристлер керекли мәліматларыны алып, бұл бұйық бір символик мананы ташыған иншаатнен яқынжа таныш ола білелер. Ешті гүзел бір левханы бера берлікті сейір еттік. Не язық кем, мұсафырымыз әлекенде бағланып ұламадық. Скайпнен бағлар ұзуле, техник проблемлер неті жесінде. Яйынымызға чықып оламы мұсафырымыз. Менің түшіндеме көре келіжек программаларымызда біз бұндыларыны түзетерміз. Ярым бізім студиямызға жаңыз шекілде Қырымдан мұсафырымыз тәшіріп бұйрыжақ. Так, на жаль, сьогодні за технічних причин ми не змогли з'єднатися надовго з нашим гостем, але завтра до нас приїде гостя із Криму, там ми будемо спілкуватися з нею в студії. Але на сьогодні в нас є ще рубрики, які, ми сподіваємося, будуть вам дуже цікаві. Ребята, які бұ енді қысқа рубрикаларға, затен де енді чоқысыныз, тахмин еткендірсіңіз, қысқа рубрикаларға вақыт келді. Жде бұлар сұрасында әлбетке есімлер, ана тілі ве аталар сөзлері. Еңен башлайық, мен жаңа тілі да кележікілі олыр. Так, звісно, рано треба починати з рідної мови. Келіңіз бақайық, бұ асында імкян, ем украинлері чүн қырым татар тіліні өгренмеге, ве бізлері чүн қатырларымызды тазелетмеге, ана тілелі бақлы левға, зенатлар меселесіні ве мевзусыны девам етеміз. Вывчаем украинскую татарскую мову.
Бүгін бір ағыр сөзлеріні бера берлікте өкрендік. Зенатлар әле бағылы кеменімде біздің сейреткен бір чоқ ватандашылар, сейірчілер бұ зенатларға сайып тұрлер. Так, власне, дуже багато кримських татар серед моїх друзів також. Вони і танцюють, і пишуть вірші, і, власне... І астрономи. Так, і зірки дуже добре знають. Тому, знаєш приказку, що талановита людина талановита у всьому. І мені здається, що це про кримських татар, про українців, про всіх людей, яких я знаю, тому що я знаю дуже багато добрих людей. Затем белі олына, чоқса ол, бұл дейік бұл ісімлер. Бақайық бұл ісімлер әлі, ісімлерінің ташы жылары сұрасында сен достларым бар ма? Бойлы ісімлерін бақамыз. Зараз бұдымыз. Әзізі адларыны бері берлікте көрдік, екісі де қадеми араб тілінден келген, де асындымна Аббас деп ешкен бақыты, затын серт бір инсан олғанын тақметпенге башылайсын. Белгілене кенеде? Так, власне, серед моїх знайомих немає людей з таким ім'ям. Лише є маленький хлопчик, якому зараз, якщо не помиляюся, 3 рочки. Це просто син мого знайомого, ось. Але як тобі... Його звуть Аббас? Так. Таке дуже дійсно ім'я зі сенсом, тобто треба, мені здається, відповідати. Мен жіде ойлі Азізе дадыны көрдік, іште бұй ісімнің ташшыларына бұл студиядан селемларымызна еллаймыз, сабаш әріфлеріңіз қайырлы олсын, ең күзелен татлы ве ең сүжектіліклер сізлер үшін бұл саба. Девам етейік, бойынды ата сөзлері рубрикасы тақмин еткендірсіңіз, келіңіз қалемлерімізні әлерімізге алайық, белкі де бізлерге келішіп елған база ата сөзлеріні яқылымызға тұтып, яда кәғітшіқыларға ясайық, бұйырыңыз. Сағылам олар деген бұзым әжетларымыз да әвез әлезелден мен жүтшоқ тәрен маналы ве чоқ гүзел бір ата созыдыр ки әрдайым білдіргенлер бұзлерге өні сағылам олмаға істесен сағ олмақ керек, сақт олмақ керек, өзіне диқат айырмақ керек. Атта білесімі дженгті біле, яғни дженг үрсетілгенде біле, неқадар олсын мүджайдлер біле, Аллах елінда дженгіні үрсеткен бақыты аз атта өзлеріне сақт олмақ кереклер. Әлбетеке шейтлік бұ ең бұйық шереф ве ең бұйық унвандыр. Ләкін бұ унванға да ләйік олмақ, бұ унваны да қазанмақ керек. Чүнке әлбетеке дженге барып шейт олажам деп бармақ мүмкін дегіл, дженге үрде өзінің елінде ақиқат сербеслік үшін сонар барған себебінден садыже өлмек дегіл де өзлерінде де сақт олып, дегерлерінің құртармақ, арқадашларына ярдым етмек ве Аллах елінде чоқ үшлеріні япмақ деген бөлі фікірлер де, түшінжелер де ве асында адымлар де пейда олайды. Асында бұ дженг мәселесі айры, өмірде де инсан менімде анын ойлай япмалы. Так, мені здається, на шляху, який тобі начертав Всевышній, ти маєш бути як гарною людиною, так і гарним другом, гарним братом, товаришем, сином, дядьком, братом, чоловіком. Ким да сөйлемадым, ким да айтмадым. Әлбетте, кичок мирахлы, асында украин тіліне бұне ғаліба бақлы бір ата сөз бар. Так, навіть, ну, недослівно це прислів'я, але мені здається, найбільш тут підходить прислів'я «береженого Бог береже». Тобто, якщо людина сама хвилюється за себе, якщо вона береже себе, свої вподобання, та якщо вона досить відповідально відноситься до свого шляху, то її буде берегти і Всевишній. Әлбетеке, бұй үкмет, да, әвезелі селден бары, да, әтханларына көре, асында инсанға ічбір шей көктен ендірілмеген. Кі инсанлар дуа еті, әлбетеке, бір шей талаплада бұлына, мұна бұ мана берілсін, бұ олсын, көктен ендірілмес, башына араба тұшмес, ев тұшмес, әне бұ ерде де оле олғаны кебі, инсан өзіне сақт олса, ақатен де сағлам олар, ве оны әм Аллах таляда қорчалар. Кирпич кафасын зна
түшмесін, мені бітеке атасыздырый бақай. Кележек атасызы бұйырдыңыз. Қызғанчы қылны 40 болер. Білесін, мен бұл аятымда 22 еллық омыр тәжіребемде насыл зенгин ве бай инсанлар әле қаршылашсам, язу келлар қызғанчылай әділер. Қайден де теліні 40 кере болып, оне о себептен қызғанчылай. Я правильно зрозуміла, тут скупый чоловік ділить одну волосину на 40 частин. Так, звичайно. Ага. Я навіть не знаю, чи є в українській мові стільки прислів про дуже жадібних людей, власне. Я не дуже люблю жадібних, я вважаю, що... Менім де іч бір қадын қызған черкек, ну це мерзі, да. Мирақлы бір шей. Бұл ата сөзі асылында чоқ терен маналы. Сады жемна юқарыдан баққан вақытта қызған жүтеліні 40 болер деп айтмаған бізі междатларымыз. Айтқанларына көре, насында бір шені қызған инсанлар теліні 40 кере болген вақытта оның мұна белкеде қиметіні білмегені себебінден, еді аксине білгені себебінден япайды. Можливо, це мені здається також залежить від ситуації, але як нас всіх вчили матусі, треба ділитися, і ми готові поділитися з вами ще однією приказкою. Назимаға дай екулемедік программаны қайда шығасыңыз. Мы готовы делиться с вами и приказками, и музыкой, и гарным настроем, тому прокидайтесь. Бу атасыз лерінің манасы не дар. Буасын да чух гузел бір атасызы менім же, ве манасы де чух бұйықтара инсанлар ақында, ве инсанның омырында япқан әрекетлері или бағлы атасызы, ке инсан озы әлбетеке, озының омырында оған қарарларына сечи. Асында украин тілінде бар ма мұна бір қиясалар? Власне, настільки, щоб, я правильно зрозуміла, велика людина має вагоме слово. Әбетік, яне, озы бұйық, ну, созы бұйық деген бұзымен жатларымыз, ке сан кедерсін, инсан бұйық олса, мен шымды бұнен пек разы дегелім асамды, білесім. Не үшін? Әбетік, аталарымыз, сәжетларымыз бұл ата сөздерінің язған вақытта, оларының әм бір тарафтан манасы бар, әмде қарама-қаршы манасы да ола білем. Чүнкі базы вақытлары, білесім, Тургеневнің «Ацы ве дети» деген мақалесінде, яғни эсерінде, чоқ гүзел шекілде бұл айтылған, тағдим етілген ве тариф етілген, кей балалар хоранталарына, ана бабаларына ешбір вақыт аңламайлар. Ве оларының санки дерсін бұйық олған вақытта, сөзлері бұйық олған ана баба тұшыне, бала әсе айта, мұна не үшін бұйықлер, мұна бұйық созы, демеке оларының созы бұйық деп, бөлі қаршы фікірлері мейдан қайкеле, лекен аққатенде мен қардан ақырт бабаларымызға, деделерімізге бақан вақытта, оларының бізерге берген насиятлары ве сөздеріне бақан вақытта бұ ата сөзінің доғыру олғанындан әмінлешмеге башылайым. Так, звездікті. Менімше, әр бір қыз бала, әр бір оғлан бала, балалықтан бұны есетем. Сіз бір шен ламайсыңыз, мен шен лайым деп. Лекен, не қадар инсан балабан олса, бұйықлешсе, осе, кенеде бұ ата сөзінің ве ана бабасының, яқынларының, бұйықлерінің доғыр айтқанына аңлай менше. Так, мені здесі, нас сьогодні з Гульсум трохи філософський випуск, програма, тому що такі важливі та вічні просто теми, про які ми говоримо. Так, звісно, батьки та діти – це проблема або не проблема в кожній сім'ї по-різному, але все, що нам кажуть батьки з дитинства – це все, що вони пережили, все, що вони знають зі свого досвіду найкраще. І, звісно, кожна мати та кожен батько хоче для своєї дитини лише найкращого. Тому, будь ласка, дітки, слухайтеся своїх батьків. Батьків – це все для вашого ж добра. Чоқ сау ол, Лида. Алары зауысын. Біз өзе программамызды девам етеміз, азиз осылар. Біз лерді сейір еткен бір чоқ дегер ерлерден, шерлерден, қазабалардан, ватандашларымызға ве геншлерімізге құсысан селемлар олсын. Анин, шу себептен сен салқатның қайырды ерлешкені білесін мү? Салқат, жоқ, білмейм. Ескі қырым. Ескі қырым, да. Ескі ады салқат. Ескі қырымның. Не.
Напевно, на превеликий жаль. Булевха МСН, әнді батандашларымыз үшін бұрыны сәйретейік. Белли ке, әскі Қырымның пек зенгін тарихы бар. Қырымның базы қадеми мұсульман биналары айны мында ерлешелер. Әскі Қырым, яды әверден қыпчақлар айтқанлары кебе сол хат, әнді 6-7 асырларда қомшу мемлекетлерінен фаал алыш верішіні япқан еді. 7 асырда сол хат әр тарафлама бұйық деварларынен қапалы олып, әр кезі чүн күчілі тіджарет меркезі кебе белли олған. Мәлім ке, әскі Қырым мешур епек елдан кечкен керванларына көрген. Айны бұй епек елу Авропа ве Асияны бірлештірді. О заман Қырымда неді дженевизлер, неді мағоллар барыды. Базар ве соқықларда есе түркі қыпчақ тілі үкім сүрген. 13 асырда ярым аданы мағоллар запт еттілер. Олар сол хатны йықмаға істемейіп, она Қырым адыны берділер. Бойлі етіп Қырым алтын орду заманларында ярым адамызның пайтақты кебе белли олған. Чоқ вақыт кечмеден бұ пайтақт эснафчылар шыры оларақ қалқара тежеретінде бірінжі еріні ала. Әскі Қырымда бір сыра жемелерінден бір дәнесі қалған. 1312 сенесі Мухаммед Озбек алтын ордуның тақтқа тұрып, Солхатта Дүлбер жәміні ведіні мұсульман оқып үртіні құрмаға әмір етті. 1314 сенесі жәмінің құрылышы башланылды. Түрксия хатчы Эвлия Челеби білдіргеніне көре, 1512-1513 сенелері бірінші мәңгілге Райхан үкімдар олғанда, бұ ибадетхане жұма жәмі кебе белли олды. Ал азырда өз ішіні алып барған мұсульман ибадетхане өзбек жәмісі кебе беллидір. Жәмінің бинасы түс көшілікні андыра. Кіріші есе шымаль тарафындадыр. Әбет қыбла тарафы да көз үгіне алынған. О, шымаль жәнубі йөнелішке бақып тұрмақта. Жәмі ішіндекі бошлығы үч чифт колоналарнен айрылды. Оның үчін өзіне чоқтан чоқ адамларны сығдырмақта. Ичіне кіргенінен жүнубі диварда қыблаға баққан әвелден сақланып қалған дүлбер өрнекілі михрабыны көрмек мүмкін. Жәмінің шымаль шарқи көшіде япылған юксек минареден ешітілген әзан сесі, алида сол хатының сәкінлеріні намаз қылмаға чағыра. Отож, це була колишня столиця Кримського ханства – Бахчисараю. Ельбітики. На жаль, за 2 роки свого життя в Криму я так і не встигла туди потрапити, але я обіцяю, що щойно Крим повернеться на законних підставах на територію України, хоча він не виходив, я обіцяю поїхати в тур по Криму та побувати у Солхаті в першу чергу. Асланда, чоқ мерақлы, әлбетеке, Крымның қадеми ерлеріні, қадеми жәмерлеріні вейвелі зелден қалынған абизелеріні бақмақ, атта Қырымда яшаған чоқсы ватандашларымыз біле менімже әр ерні кезіп чықмағандыр. Шақсен мен біле чоқсы Қырымның қасабаларына, шерлеріні барып оламадым, ет ұштыр алмадым. Маалесеф. Маалесеф, әлбеттеке айтмақ мүмкін. Лекен кенеде, менімже, затен Қырым бізім қалберімізде, бізім вүджудымызда, беденімізде яшамақта, ве оның себепінден ой ешбір бақытандан чықмас. Насыл ке инсанның вүджудындан қалбіні ерінден чықартып, инсан енді асында яшамаса, әнен ойлы шекілде инсанның вүджудындан Қырымды да Қырымны чықарып олсан, бұйынсан, емішке чығырылы, деп айтмақ мүмкін. Я з тобою абсолютно погоджусь, тому що роки, проведені в Криму, я можу сміливо назвати своїми найщасливішими. І за перші ж можливості я дійсно хочу подорожувати по Криму. Власне, я дуже багато де була в Криму, але, на жаль, не всюди. Яке твоє одне... Добре, які твої найулюбленіші місця в Криму? Чоқ мерақлы сұваль, чүнкі мен Қырымның әр ерін севем, лекін бұй ерден Орталан көйіне ве Орталан көйінде яшаған бір чоқ Қарасу базар районының Орталан көйінде яшаған ватандашларымызға ве мен Оскен бұмы кемел қасабаға бүйіктен бүйік селемлар еллайым фұрсатмен пайдаланып, маны бүгінге қадар бұ фұрсатны бермеген әді. Я буду тобі давати можливість передавати вітання всім, кому захочеш, кожного дня обіцяю. Язық кенді программамызны екүлінемек мәжбуриетіндейміз. Бүгін әнді көргеніңіз кебі бізім программамызға дейін үшмелер олды, лида бізге қош олды, әнді девам әтежекміз.
Sonradan da denişmeler olacak. Onların zaten de beraberliklerinde koruyacaksınız. Ağzınız kıymet keseceksiniz. Biz daima zaten sizler için çalışmaktanız ve sizin dikkatiniz için levhalarını, rubrikalarını takdim etmektemiz. Звісно, мы будем готовить для вас найцікавіші та найсвіжіші новини. И сподіваємося, что завтра мы снова с вами побачимося на этом же месте с 7 до 9 Уян Халкым Уян программасында. Бүгін майысының 3-2017 сенейін шафтасын ортасы чаршымбез сіздерге бүгінен мүкеммел кечірілмесіні тілейміз. Яқшы күнлеріңіз олсын, юзыңызды тебесім үш бір вақыт солмасын ве күнімізні гүзел қоқылы бір хави елі башлаған сонра ақшамға ұмыт етем гүзел хабарлер әлі, гүзел нетижелер әлі ве гүзел кейфлер әлі әвге тошекке башымызны қойарымыз. Звісно, всім дуже вдалого сонячного дня. Робіть всі свої справи та хай ваш ішкола келсін. Сабаш еріфлеріңіз қайырлы олсын, ярын сабақ орыш кенже. Прокидайтесь разом із нами.